Гүлжахан Байзахованың 5 баласы бар. 29 жастағы жасананы күйеу тастап кеткен. Себебі балаларын бағалмайтын ашық айтыпты. Ал ана жүрегі құрсағын жарып шыққан баласын далада қалдыра алмайды. Тіршілік жасап қалайда бағуға бел байлаған. Бірақ тұрақты мекен жаймен жұмыстың жоқтығы арманына жетер жолды алыстатып тастапты. Бұл жолы пәтер ақысын төлей алмай далада қалды. Ең бастысы менде баспана болса мен. Баспанадан ғана қиналып отырмын. Басқа нәрсенің бәрін өзім шеше аламын. Тамақ жағына, киім жағына бала шағамды аш, жалаңаш қалдырған емеспін. Басты мәселе мендегі үй болса, үйім болса болды. Осылайша шарасыз күйге түскен жалғыз бастананың етегі жасқа толы. Ең ауыр тиетіні мектеп жасындағы балалардың білімсіз қалатыны. Өйткені оларды мектепке дайындауға шамасы жоқ. Күнде жалданып жасайтын жұмысына небары 1200 теңге төленеді. Онысы ішіп жеуден артылмайды. Балаларының ішкер асы, киерге киімі қалмаған соң намысты жиып тастап көпшіліктен көмек сұрауға бел байлапты. Қай мектепке ауыстырам, қайда оқытам, әлі мен ол жағын толық шешкен жоқпын да, әлі. Себе басымда баспана жоқ, ешқандай дайындығым жоқ. Даже документтерімді әлі өткізген жоқ. Балашағам қазір. Балашағам бетіне қарауға мен қазір. Үйде тамақ істеп, айна қарындастарыма қарап, ойнатып. Сөйтіп отырасың қарам, мамам. Мектепте қалай оқисың? Мектепте жақсы оқимын. Анама көмектескім келеді. Жалғыз бастана мүшкіл жағдайын айтып әкімшілікке де барған. Ондағылар бір-біріне сілтеп, мүлдем тыңдағысы келмепті. Осы уақытқа дейін 5 баласына жәрдемақы да алмаған. Енді үй-жайы жоқ жалғыз басты көп балалана қайда барарын білмейді ал. Гүлжан Байназарова, Талғат Абдынабиев, Дилшат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.